Қатын жандар болса, жалпы саяхаттауды армандап жүргендер болса, экранға жақындаларын сұраймыз. Себебі біз бүгін мейманымызбен ішкі туризм, нақтырақ айтсақ, қысқы туризм жайлы әңгімелесеміз. Ералы Тілеуов, туроператор жетекшісі, бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Рахмет үлкен. Енді қысқы туризм туралы айтып жатырмыз. Бізге өте қызық, себебі менің ойымша пандемиядан кейін енді жалпы бүкіл әлемде ішкі туризм қарқынды дамыған секілді. Бір өзгеріс болған сияқты. Содан кейін енді іштегі біздің қонақ үйлер болсын, біздің санаториялар болсын, демалыс орындар болсын, кәдімгі басқаша жұмыс істей бастаған секілді. Осы турасында айтып өтсеңіз, бұл рас ақпарат па? Әрине, қысқы туризм деген ол пандемияға дейін де, пандемиядан кейін де болатын жайт. Қыс деген енді Алланың қолында қыс болатын дүние. Сондықтан ол әр қысқы туризмге дайындалатын қонақ үйлер болсын, санаториялар болсын, қысқы өздерінің бағдарламаларын жас жеткіншектерге, мектеп балаларға, үлкен кісілерге толығымен бағдарламаны дайындап, қазіргі таңда қателеспесем бүкіл санаториялар, сіз айтқан сияқты жаңағы тау-шаңғы орталықтары да дайындалып, өз қарқындарын дайындап, бірінші қонақтарын күтуге дайындалуда. Көптеген программалар дайындап, пакетный тур дейміз ғой. Жаңағыдай мәдениетті тур ұйымдастырып, барлық топтарды жинап, топтасқан туризмді ұйымдастырып, барлығын шақыруға, соларға арнайы пакеттер дайындалып жатыр. Оның барлығы, Құдай қаласа, Қазақстан азаматтары барып демалады деп ойлаймын. Қарқынды дамып, әдемі болып келе жатыр. Әрине. Жалпы айтайын дегенім, пандемиядан кейінгі қысқы емес, жалпы ішкі туризм дамуында бір қалай айтсақ бар, қозғалыс бар ма? Әрине бар, байқалдық. Себебі биылдан пандемиядан кейінгі басталып, мемлекет тарапынан жақсы қолдаулар болды. Ол айта кететін болсақ, жақсы программа Kids Go Free деген сияқты, ұлттық туризм комитеті сияқты, қазақ туризм комитеті сияқты бар көптеген бағдарламалар берді, ол серпінді берді. Әрине жағдайлар болды, бірақ соған қарамастан қарқын пандемиядан қарағанда өте жақсы өсіп келе жатыр. Мысалы, осы шамамен Түркістанда болдым. Бір-екі рет болдым осы бір айдың ішінде. Сол кезде байқаған шетелдіктер өте көп екен. Кәдімгідей қалада қалай айтсақ болады, жазда болдым, түнгі 12-де Керуен сарайдың бойында Түркістанда адам деген кәдімгідей бір орталық алаңда наурыз тойлаймыз ғой, сол кездегідей адам болып тұр да, саны өте көп. Енді ол да Түркістанда түркі елінің орталығы ғой. Ол Түркістанда тек қана қазақ мемлекеті, Қазақстан елі болып біз жарнамаламаймыз. Оны әлем түркі елі болып жарнамалайды. Барлығымыз түркі елі осында жиналайық деген сияқты. Әрине бұл жарнаманың арқасында болып жатқан дүниелердің бірі. Оның үстіне Түркістан халқы да, Түркістан туризм басшылары да соған барлығын дайындап, соларға қызмет көрсету сапасын жақсы деңгейде дайындап келіп отыр. Әрине оның туристер сырт жақтан келетін, іш жақтан келетін туристер бар. Қызмет алып, жақсы демалып қайтады. Өзіңіз айтқандай, енді туризмнің өзі бірнеше бағытқа бөлінеді. Енді нақты Түркістанға келсек, бұл рухани туризм деп айтсақ болады. Рухани саяхаттау, рухани орындарға деген секілді енді зерттеушілер бар, бәлкім түбі түркі елдерін зерттеп жүрген жандар бар. Ал басқа қандай бағыттар бар? Мысалы бізде қазір мысалы аң аулауға байланысты туризмдер бар, туризм саласы дамыған секілді. Және жаңағыдай жай ғана тау-шаңғы туризмі бар деген секілді. Осы турасын айтып өтсеңіз, бізде қай салалар өзгелерге қарағанда дамыған және танымал? Енді бүгінгі таңда тау-шаңғы курорты жақсы дамыған. Қысқы туризмге келетін болсақ, аңшылық туризм деген енді үйден шығып барып аң ату деген ол туризмге жатпайды. Жалпы егерде топтасып, оны толық қызмет көрсетіп, ваучер беріп сөйтіп дайындайтын ол туризм бар. Бірақ бұл аңшылық туризм деген енді дамып келе жатқан туризмдердің бірі. Енді екінші жақсы дамып тұрған, бүгінгі таңда өз алдына белсенді болып тұрған бұл санаториялық туризм, қысқы. Ол біздің Барабойымыз бар, ол біздің Алматымыз бар, ол біздің Ақтауымыз бар, ол біздің Түркістанымыз бар. Сондықтан біздің Өскеменімізде қандай керемет, табиғаты керемет. Ол жерде санаториялық туризм дамып отыр. Дамып келе жатқан туризм салалары бөлшектегі әлі өте көп. Оны айта берсек бүгінгі эфиріміз жетпейтін шығар. Ең бастысы айта кететінім, Қазақстан туризмнің мәдениеті, қазақ елінің азаматтарының мәдениеті туризм деңгейіне көтеріліп келе жатыр. Ішкі туризмге деген мәдениет көтеріліп келе жатыр. Бүгінгі таңда топтасып, баяғыдағындай
өздері жаңағы мобильный приложение арқылы өздері бронь жасап, өздері самолет алып деген жоқ. Бүгінгі таңда турагентке келіп, біз туроператор тарапынан соларға турпродукт дайындап, жан-жақты бір бағаны кеп төлейсің, сол баға мынандай қызмет сапалары, қызмет аясында көрсететін қызметтеріміз соған кірет деп дайындап беріп жатқан жайымыз бар. Оның барлығы көңіл қуаныштады. Енді осы ретте біздің миллиондаған көрерменімізге бір туроператорлардың құпиясын ашып берсеңіз, енді бізде көбіне мынандай болады. Білмеймін енді. Былай да есептеп көрдім, былай да есептеп көрдім. Бір жерге баратын болсаң, өзіңнің жолыңмен барған тиімдірек дейді. Бірақ туроператормен жаңағыдай сіз айтқандай бір қызмет түрін ұсынсақ, ол да тиімді секілді. Қайсысы оңтайлы? Қалай болады негізіне? Туроператорлар турагентке артықшылығы мен кемшіліктерді солай айтып берем. Ол деген біз туроператор дайындап бергенде біз барып блог аламыз. Мысалы 10 нөмір аламыз, самолеттен 20 орын аламыз. Ол бағасы туристердің баратынға дейінгі өзгермейтіндей қылып береміз. Мысалы туристер бар, ертең ұшқысы келетіндер. Ол баға алдындағыдан қымбаттау болып келеді. Сондықтан біз туроператорлар нақтылап аламыз, келісім шарт қойып аламыз, қатты блог алып аламыз. Аны орындарды қонақ үйден, санаториялардан, тау-шаңғы курорттарынан алдын ала сатып алып, оны барлығын дайындаймыз. Ерекшелігі осы да. Әрине, егерде азамат өзі баратын болса, өзі бір агентке келіп бір қарым-қатынас жасаудың орнына, ол кісілер өздері 8-9 қарым-қатынас жасайды. Ол трансферге өзі хабарласу керек, отельді өзі істеу керек, авиабилетті өзі істеу керек, ананы өзі істеу керек, мынаны өзі істеу керек, ПЦР деген тапсыру сияқты көптеген қарым-қатынастарын соның барлығын шектеп, бір турагент, бір линиялар арқылы біз соның барлығын шығаруын бітіреміз. Ол деген жаңағы топтасқан туризм мәдениетін қалыптастырудың ең бір үздік белгісі деп білемін. Ал бағасы да қатты айырмашылық жоқ? Айырмашылық жоқ. Көбінесе, мен сізге айтайын, көбінесе туроператорға, турагентке келгеннен кейін туристер кемінде көбінесе арзанға түседі. Себебі ол жерде жаңа біз айтып өткен бағаны біз ұстап қаламыз, бағаны біз толығымен сатып аламыз, сол уақыт аралығында. Қонақ үй болсын. Ал уақыт жақындаған сайын ол қымбаттай түседі негізінде. Әрине. Оның біз жарқын белгісін осы биылғы жазда көрдік. Ол жаңағы Астана, Алматыға, Астанадан Ақтауға біз әуе компаниялардан қатты блок алып сатып алғанда, біз алған билетіміз бір баға, жеме-жем келіп ұшатын кездегі алатын баға 5 есе көп, 6 есе көп, өте көп болды. Қымбат болды. Ол қымбаттан бөлек жоқтың қасы болды. Сонда барлық туристер турагенттікке баруға мәжбүр болды. Себебі олар жарнамалай бастады ғой. Бізде билетіміз бар, бізде турпакетіміз бар, келіңіз деп әлеуметтік желілер арқылы жарнамалай бастағаннан кейін олар бара бастады. Сол кездегі қарағанымыз енді пандемиядан кейінгі, келесі жылғы жаз айы, келесі жылғы көктем айлары өте қарқынды деп ойлаймын. Оған туроператорлар қызу дайындықта. Енді лайфхак, қалай арзан саяхаттауға болады, тиімді бағаға? Менің түсінуім бойынша, сіздің айтуыңызша енді алдын ала бір жарты жыл бұрын шамамен ертерек алып қойған жөн, бастапқысы. Лайфхак біреу-ақ турагенттіктерге бару, турагенттермен ақылдасу. Ол турагенттіктермен деген лайфхак, ол жерде олар тек қана қонақ үйде айтпайды, ол кісілер көптеген ұсыныстар береді. Жапон базарындағандай бір дарбыздың 10 түрі бар, бірақ ішін ашсаң әртүрлі свет деген сияқты. Турагент соны дайындап береді. Турагентке хабарласа, турагент жақсылап дайындап береді. Оның барлығын турагент жасап. Ақылдасып береді. Әрине. Шешім осы. Шешім осы. Лайфхак әдемі осы. Енді қараңызшы, осы саланың маманы ретінде сұрағым келіп тұр. Енді біз де білеміз. Бурабай, Алматы, Түркістан болсын, Сарыағаш болсын, жаңа санаториялық курорт. Енді бұл барлығымыз танымал, барлығымыз білетін жерлер дегенмен, бізде Қазақстан әдемі, бір ғажайып жерлерге толы, шүкір дейміз оған. Бірақ көбіне инфрақұрылым дамымай жатады ол жақтарда. Егер инфрақұрылымда реттесе, қай жердің туристік болашағы зор деп ойлайсыз? Мысалы, кеше ғана әлеуметтік желіде көрдік, Қарқаралы. Қарағанда Қарқаралы өте әдемі ғажап жер, бірақ жол жоқ, қонақ үй жоқ, жағдай жасалмаған деген секілді уәждер өте көп әлеуметтік желіде. Осы секілді қай жерлерді айта аласыз? Енді маған ұнайтын өзіме Абай облысы ұнайды. Ұлытау жері ұнайды.
табиғаты тамсанып, аузынан су ағып, көзіне жас ағып қарайтын жер тамсанып. Бұл жердің тек қана рухани байлығы емес, өзінің қазақ елінде осы топырақта дүниеге келіп, осы топыраққа еңбек сіңіргің келетінін, сол жерде патриоттық сезім деген жақсы оянады. Мен өзімнің басым өткен айтам. Сол Ұлытау облысы деп ойлаймын, себебі қазіргі таңда мемлекет басшысының, мемлекеттің қолдауымен көптеген инфрақұрылымдар сол жолға да дайындалып жатыр. Ол жолға келесі жылы мемлекет тарапынан да басқа да туристік іс-шаралар өтеді. Сондықтан келесі жылға осы Ұлытаудың болашағы зор деп ойлаймын. Себебі ол жерде тарихи отанымыз. Ол жерде үш хандықтың орналасқан жері, үш хандықтың шеге қазық тігілген жері. Сондықтан ол жердің мынандай нәрсе бар да, ол жерлерді, бұндай Қазақстан жерлер көп, бірақ соны ауыз толтырып айтатындай, жарнамалайтындай, ол деген үлкен мәселе. Оны біз аламыз да ысырып, мемлекет, туризм, сіз басқарыңыз, ол сіз жауапсыз, жоқ. Ол сізбен менен басталады. Ол сол жерге тұрғылықты жергілікті азаматтардан басталады. Мен мысалы көп мемлекеттерде өзімнің салам бойынша болып жүрмін. Тазикпен шомыламыз душта. Бірақ сол мемлекетке біз барамыз ғой. Ол жерде жол жоқ. Ол жерде бір костюм кредит қалып отқан мемлекет. Бірақ біз сол жерге бардық, сол жерді көрейік дедік. Ол деген сөз, адамның фокусы жаңағы инфрақұрылымға емес, сол жердің жаңағы Ұлытау облысының Қарқаралының табиғатына тамсануға көңіл аударуымыз керек. Сіздің фокусыңыз маған қарағанда былай образ келгендей, мен сіздің фокусыңызды басқа жаққа аударғым келеді. Әрине жарнаманың фокусы да солай болу керек. Көптеген әлемнің елдерінің барлығында жол бар. Қазір туристің таңдауы жол, асфальт, үлкен ғимараттар емес. Ол табиғи, этникалық. Жасанды емес. Біздің артықшылығымыз сол болып тұр ғой. Біздің артықшылығымыз керемет. Бірақ соны жарнамалап, елге жеткізіп, туристерге айтқызатын сол жерімізден ақау бар, бірақ ол келе жатыр. Ол жерге тек қана мемлекет тарапы емес, бизнес тарапы. Бизнес тарапы араласты. Әр жергілікті елдер өзінің кішкентай қонақ үй болса, оны тазалап, алаңдарын сыпырып дайындайды. Оның ішкі дүниелерін өзгертеді. Оның барлық бизнес өзі де бастады. Тек қана қарап салып бизнеске беріп қойған жоқпыз мемлекетке. Оның бизнес. Одан кейін біз операторлар біз қосыламыз, үлкендер. Біз енді Қазақстанда ең үлкен оператор болғаннан кейін оларға айтамыз, біз сіздерге турист алып келеміз. Мына жерді жөндеп қойыңыздаршы. Мемлекет күтпеңіздер. Біз екеуміз бірге жөндейік. Өзіміз, ол мәселе қазіргі туристердің талғамы мүлдем басқа. Мүлдем басқа. Бірақ біздің сол ерекшеліктерімізді осы жарнама арқылы, қозғалыстар арқылы, әлеуметтік желілер арқылы бірінші өзімізді барып құрметтегеннен кейін әрине бар. Сізге мысалы Астанадағы Розовое озеро болғанда. Бірақ турист барып, сол жерді суретке басталды. Ертеңісіне 50 машине болды. Арғыны 1000 машине болды. Ақырағында 2 аптадан кейін ол көл жауып тастады. Яғни деген жарнама. Орында жол болған жоқ. Ол жерде жаңағы санитарлық орындар болған жоқ. Бірақ сол көлді түсін көруге барды ғой. Дұрыс айтасыз. Бірақ мысалда. Дұрыс айтасыз. Енді тағы бір қоса кетейін, осы жайлы. Мен де өзім 1 жыл бұрын ба, 2 жыл бұрын Ырғыз ауданына бардық, Ақтөбе облысында. Сол жерде енді өзен көлдермен танымал жер ғой негізі, балығы дәмді деген секілді. Бірақ ол жерде мен бір таңғалғаным, Ырғыз ауданының маңында кезінде метеорит құлаған екен. Метеориттің орны бар екен, сондай жері бар екен. Сол жерге шетелдік туристер келіп, арнайы келеді екен. Сіз айтқандай инфрақұрылым жоқ, жол жоқ, ол жерде айдалады ғой негізінен метеорит құлаған жер. Сол жерге келіп, суретке түсіп, көріп, соны сезіп, арнайы жаңа айтып өткендей бір салалық туризм бар ғой, сол салалық туризммен қызығатын жандар бар ғой негізінен. Енді мен ойымша туризм туралы айта берсек тоқтамауға болады екен, расымен де. Бізде қарқын дамып жатыр. Шүкір, қуанамыз. Себебі өзімізде елімізді аралаған кезде көріп жатырмыз. Мысалы, Түркістанға қайта келетін болсақ, Түркістанда қонақ үй бос емес. Алдын ала 1 ай бұрын хабарласпасаң, бұрында өте қиын екен. Яғни сұраныс бар деген секілді. Мен ойымша, жаңа сіз айтқандай инфрақұрылым енді дамиды деген жерлерді өзіңіз айтқандай жергілікті тұрғындар болсын, өзгелер болсын жарнамалай берсе, білмеймін енді
қызығатын адам жолын тауып барады қалай болса да. қазір таңда бір айтаты кететін, әлеуметтік желі қарасаң, бір-бірін қайталағысы келмейді. Барған жерін қайталағысы келмейді. Сіз байқасаңыз, мен мысалы жаңа Ырғыз ауданына барып ракетаның құлаған жерін көрсеткен, ол мысалы ол да бір өзінше бір ел бармаған жерге мен барам деп тұратын адамдар қазір. Қазір турист сондай. Тура сол болсын Алматының тауларын қайта-қайта көрсетіп, оның бүкіл әлем көріп бітті. Енді туристер қазір таңда жаңа жерлерді іздеп, жаңа жобаларды өзіне ашық қылып жатыр. Нағыз осы шақта әлеуметтік желінің жарнамасы өте зор болады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Қысқасы, қымбатты көрермендер, былай түйіндеуге болады. Өз еліміздің әдемі жерлерін, өз туризмімізді өзіміз дамытпасақ, бізге ешкім көмектесе қоймайды. Сондықтан да ішкі туризмді өзіміз бірінші дамытайық. Сосын біздің елімізге шетелдік туристер де келеді. Мен ойымша. Енді көп рахмет сізге. Тамаша сұхбатқа, керемет ақпарат үшін Ерәлі Тілеуов, туроператор жетекшісі бүгін бізде қонақта болды. Ал біз әріптестер бағдарламаны